Биыл 19 ақпаннан бастап елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жарна төлеу ережесі өзгереді. Енді бұл төлемдерді орта және шағын бизнес өкілдері де аударуы тиіс. Сондай-ақ кейбір санаттағы жұмыс берушілер жарнадан босатылмақ. Жұмыс берушілер жарнаны міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына арнаулы салық режимдерімен бірыңғай төлем шеңберінде аударатыны белгілі. Олар оны уақытылы төлеуі тиіс. Согласно изменений. Салық кодексіне 2023 жылы енгізілген өзгерістерге сәйкес, бірыңғай жалақы төлемі деген ұғым пайда болды. Бұл арнайы салық режимін қолданатын орта және шағын бизнес өкілдеріне әсер етті. Ендігі жарна табыстың 20%-ін құрайды. Төлем мерзімі әр айдың 25-іне дейін, яғни қаңтар айындағы жарнаның ақпанның 25-іне дейін төлеу қажет. Егер қызметкердің жалақысы 100 000 теңге болса, оның 20%-ы бірыңғай төлем ретінде алынады. Ал сол аударымның 9%-ы табыс салығына, тең жартысы зейнетақы қорына, 15%-ы әлеуметтік аударымдарға және 16%-ы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жіберіледі. Сондай-ақ 10%-ы әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жарна ретінде төленеді. Сонымен қатар жұмыс берушілер жүктілікке және босануға байланысты еңбек демалысындағы қызметкерлерге, көппалалы аналарға, мүмкіндігі шектеулі жандарға және әскери қызметшілерге, арнаулы мемлекеттік және құқық қорғау органдарының қызметкерлеріне медициналық сақтандыру қорына төленетін жарналардан босатылады. Ұмсындық Наурызбаева, Зарина Бекқалиева, Медет Қайыркенов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.